Nur Abdurasıl kızı bizdің эфирімізге қосылды. Қайырлы Жаңа күн. айтып өттім, бізде бүгінгі киелі жерлер ерекше тақырып бар. Бұл тек қана тақырып емес, бір ұлттық деңгейдегі әңгіме. Осыған байланысты жаңа өздеріңізге айтып өттім, Айнұр Әбдірасыл қызы дін тану ғылымының білгірі, дін тану ғылымы саласы бойынша ғылыми кандидаттық диссертация. Бұл күнде Қазақстанда осы тақырып бойынша, дәстүрлі дін мәселесі бойынша, коучинг, парапсихология, психология, риторика саласы бойынша тікелей эфирде көптеген дәрістер өткізіп жүрген танымал ғалымдарымыздың бірі. Айнұр Әбдірасылқызы, эфирімізге қош келдіңіз. Сізбен көрдік, Оңайгүл Сұрғанқызы, сізге көп-көп рахмет мынау жаңа бастамаңызға. Және мен осы орайда сіздің қадіріңізді біліп, осындай ел ұстаған, сөз ұстаған адамдарды эфирге шығарып, осындай салауатты эфирлер жүргізуге мүмкіндік беріп отырған Астана қаласының, Нұрсұлтан қаласының әкімдігіне де разылығымды білдіргім келеді. Мұның өзі жалпы өркениетті елдерде ғана кездесетін бір ірі көрегенді мәселе. Қай уақытта болса да кейінгі буын алдыңғы буынның сөзіне, өсиетіне, насихатына зәру, сондықтан сіздің ұлық та болса кішік болып осы сұхбатты жүргізіп шақырып отырғаныңыз бұл кейінгі буынға үлкен өнеге. Көп-көп рахмет. Иншалла осы эфирдің мақсатына сізбен біз бірлесе жетуді нәсіп етсін. Evet, Allah razı olsun Aynur Hanım. Şimdi takırımızla köşeye, takırımız keşeye keskenimiz boyunca kiyili jirler, jalpı kiyili jirler meselesi бағдарламасында бұл туралы арнайы бөлім бар, арнайы айтылды. Оның бізге не үшін керек, оның жалпы өз тәрбиеге оның қандай қатысы бар деген мәселе. Енді сіз жалпы дін тану ғылымының білгірі ретінде бұл дін және дәстүрлі дін мен киелі орындар деген нәрсе бір-бірінен айырықсыз нәрсе ғой өзі. Осыған байланысты бірінші қоятын сұрағым, жалпы жастардың бойына рухани құндылықты енгізуге осы киелі жерлердің қандай әсері бар деп ойлайсыз? Енді бірінші кезекте бізге киелі орындар десе, 2-3 түрлі, әртүрлі орындар ойымызға келеді. Ең алдымен біздің ойлайтынымыз, сөз жоқ ол әуле адамдардың жатқан жері қабірі. Біз әуле ретінде таныған ұлттың рухани ұстаздарына айналған үлкен діни қайраткерлердің жатқан жері. Яссауиден бастап Түркістанның өзінде 10 мыңға өткен өңір деді, яғни төмен баб өткен өңір, ол 10 мың әуле жатқан жер деген сөз. 362 әулесі бар Маңғыстау өңірі бар. Тіпті қай өңірді алсақ та, Жамбыл өңірін алсақ та, Қызылордан алсақ та, Алматы облысы, бәрінде де осындай үлкен рухани қайраткерлердің жатқан жері қабірі Сағанас кесенесі сақталған. Бірінші кезекте біз осыларды ойға аламыз. Екінші кезекте бізде киелі орындар десе, бертініректе өмірден өткен, бертініректе қайраткерлік жасап, халқымызға үлкен ұстаздық еткен Абай, Шәкәрім секілді, үлкен мәшһүр Жүсіп секілді тұлғаларды да еске аламыз. Олардың арасында әрине таза діни жолмен жүріп үлкен рухани дәрежеге жеткендері де бар. Таза ұлттың рухани ұстазы ретінде ғана қалыптасқандары бар. Олар да біз үшін киелі орында жатқан тұлғалар болып саналады. Үшінші бір ой бар, халықтың санасына үнемі келетін киелі орын десе, өзі классификацияда осылай шығып келеді. Ол әр түрлі мысалға минералға бай тұзды сулар, бұлақтар, солардың барлығы шипалы болғандықтан киелі саналып кеткен жерлер бар. Әр түрлі табиғаттың бір тылсым құбылыстары байқалатын жер бар. Шын мәнінде энергетикасы жоғары, таза, әдемі өңірлер болады. Табиғи тұрғысынан алғанда сонда киелі орын дегеннің өзін біз 3-4 түрлі жағдайды біріктіріп түсіндіреміз. Жалпы дін тану ғылымының ішінде осы киелі орындар зерттеу жағымен айналысқандар оны 3 емес 8 түрге бөліп көрсетеді. Бірақ мен соның бәрін жинақтап, әзірге осындай 3 ұғымға ғана бөліп отырым, тым тереңге кетпес үшін. Ал енді жастарға қандай әсері болуы мүмкін? Барлық уақытта тарихты тұлға жасайды. Тарихтың тұлға жасайтынын біз білеміз. Біз үшін ең маңызды, ең өзектісі, әңгімені содан бастағанымызда тегін емес, осы киелі орындардың әрбірінде бір-бір тұлғаның айшықталып тұрғаны. Және ол тұлғалар жай ғана өмірде болған болмағаны белгісіз аңыздық тұлғалар емес. Әрқайсысының соңында аңызда емес ақиқатта қалған, әрқайсысының соңында өзіндік туындылары, өзінің үлкен-үлкен еңбектері қалған халқымыздың рухани өміріне елеулі әсер еткен тұлғалар. Тірлігінде де тақуалықтың жоғары дәрежесінде болған, өлгеннен кейін де халық оны құрметтейді, қасиеттейді, оған өзіне тән шариғи негіздер бар. Мен бұл жерде мысалы бір ғана Яссауиге оның шәкірттеріне аз кем тоқталғым келеді. Мысалы әзіреті Сұлтан Қожа Ахмет Яссауи, егер соның тек Сағанас кесенесі ғана сақталса,
onun еңбектері сақталмаған болса, бәлкім сол кезде біз бұл нәрсе толық емес, оның ұрпаққа берер өсиет өнегесі сақталмаған деп тәрбие үдерісіне қосуымыз қиын деп айтар едік. Ал Яссауидың қаншама еңбектері сақталды. Біздің халық өкінішке орай бірақ еңбегін бере білет, ол Диуани Хикмет. Көбіне көп осы Диуани Хикметті білет, ол өзі даналық, жалпы хикметтер жинағы деген ұғым ғой. Хикметтер жинағы. Ал хикмет деген өзі даналық сөздер, ол тұтастай бір жанр болған, оны жанрға айналдырған да Әзірет Сұлтан Қожа Ахмет Яссауи. Ал бірақ Яссауидың бұдан басқа пақырнама және мінәжатнама деген кітабы бар. Бұл тұтастай трактат. Кәдімгі діни деңгейдегі трактат. Бұдан басқа Рисаля Айдар Әдеби Тарикат деген еңбегі бар. Бұл тарикаттың әдебі туралы трактат деген сөз. Және бұдан кейін халықты азды көпті білетіні Миратуль Кулуб, яғни жүректердің айнасы деген тамаша бір трактаты бар. Бір ғана Яссауидің өзінің осы секілді төрт бірдей еңбек қолымызға тиіп отыр. Сақталмағандары қаншама. Ал енді сол Яссауидің ақын шәкірті өзінің жанында жүріп батасын алған кейін сонау Хорезмге дейін барып дін таратқан Сүлеймен Бахырғани, оның соңында қандай үлкен кітап қалды? Бақырған кітабы деген. Барлығы біледі, бұл антология жинақ қызметін атқарды. Яссауидің бүкіл ақын шәкірттерінің, Ғарибидің болсын, Қасым Шайх болсын, Шәмседдин Өзгенде болсын, қазақ топырағында өткен Шәмседдин Өзгенде, Камалиддин Иқани болсын, бәрінің еңбектері осы кітаптың ішінде жинақталып тұр. Немесе Яссауидің Миратуль Кулуб деген кітабы бар дедік қой, сол кітаптың өзін жазып қалдырған Яссауидің шәкірті бар. Данышпан ата деп айтылады. Софы Мұхаммад Данышпан Зернуқы дейді. Сол Данышпан ата Миратуль Кулубты жазып қалдырған өз алдына, оның мынау атақты имандылық жайлы мың сұрақ деген кітап бар. Ауызша жазылып, жазбаша жазылып, таратылып келген, ауызшада өте көп таралған дүние. Қазір бұны мың сұрақ деген атпен басқаша да шығарып жатқандар бар. Негізі осы кітап сол Данышпан атаның сонау Рум жеріне барып Мәлике ханшамен айтысқан кәдімгі сұрақ жауаптарының жинағы. Атам заманнан келе жатқан дүние, мың жылдықтарды орап осы дүниелердің бәрі бізге жетті. Сондықтан әрине тек тарихын тасқа қашап қана қоймай, тек сағына салып қана қоймай, осынша үлкен мұраларды қалдырып отырған рухани тұлғалардың, оларды жатқан киелі орындардың жастардың санасына қалай әсері болмасын. Әсері болады, тек біз осы дүниелердің барлығын таныстырып, санасынан өткізіп, жүрегіне жеткізе білсек қана. Және бұл тек біздің топырағымызға шектелген жоқ қой. Біздің топырағымыздан асып түсіп, бүкіл Орта Азия кеңістігіне жайылды осы ілім. Сонау Татарстан, өзге жерлерге де жайылды. Кіші Азияға дейін барған ілім бұл. Сондықтан ең басты мәселе біздің осы дүниені тарата, таныта алуымызда. Таныта алсақ, оның өскелең буынға әсері зор болмақ. Ең басты мәселе сол жаңа тарату, таныту деген мәселеде біз кішкене кемшін қалып жатқанымыз рас. Өйткені енді бізде кішкене мына бұрыннан бір қалыптасып қалған әртүрлі мына дінге деген көзқарастардың әртүрлілігі ма, әлде қазір діни ағымдардың әртүрлілігі ма, әйтеуір бір кішкене ішімізде бір сақтық бар сияқты. Дегенмен жастар өзінің діни дәстүрлі діннің ішіндегі жалпы киелі орындардың ішкі жан дүниені байытуға қаншалықты маңызы бар екендігін жастар өзі оқи бастағанғы кезде ұғынады ғой. Енді мен екінші бір мынадай пікірді, мынадай бір ойды айтқым келеді. Ұлттық патриотизм деген бізде мәселе. Ұлттық патриотизм жаңа жастар тәрбиесі бәрі бірімен бірі ұшырасып жатқан дүниелер ғой. Енді осы киелі жерлермен қалай байланыстыра айтасыз? Ұлттық патриотизмге, және патриотизм. Өте жақсы ғой. Патриоттық деген өзін жалпы қазақ ұғымымен отан сүйгіштік, отанды жақсы көру деп атайық, елге деген, жұртқа деген махаббат деп алайық. Махаббат қай уақытта болады? Әдетте махаббат, әсіресе саналы махаббат, жалған махаббат емес, саналы махаббат, ол таныған, түсінген, сезінген, құрметтеген, сыйлаған кезде болады ғой. Осылар өзі бәрі бірге жүретін дүние. Сондықтан көбіне көп біз патриоттық тәрбие, отаншылдық деген кезде көбіне көп осы тарих туралы айту, тарихи таным, тарихи сана туралы айтуды көбірек айтамыз, және ол дұрыс та. Шын мәнінде ұлттың шынайы отаншылдық сезімі тарихи санасы арқылы қалыптасады. Бізде, біздің халықта жалпы ұлттық сана сезім жоғары деңгейде дамыған қалыптасқан, тарихи сана да жақсы қалыптасқан, оған осы шежірелік әдебиеттерде өте көп әсер еткен. Бізде енді мемлекеттік сана көрінісі әрине біздің ұлтымызда кішкене кенжелеу қалды. Өйткені біздің ұғымдарымыз сәл басқа ғой, біз отырықшылықтан гөрі екі жақты қатар ұстаған, әрі көшпелі өмір салтын, әрі белгілі бір деңгейде отырықшылықта ұстанған халықпыз. Бізде моральдық құндылықтар басым болды. Сондықтан біздегі мемлекеттік сананың көрінісі сол моральдық құндылықтардың ішінде кетті көп жағдайда. Ал енді тарихи сана бізде жақсы дамыған еді. Тек сол тарихи сананы шынында да біраз кезеңде өтеліктерден дұрыс өткізе алмай тоқтатып тұралатып алған жайымыз бар. Тарихи сана жақсы болса,
ұлттың тарихын, өткенін, мәдениетін, әдебиетін, болмысын таныса, түсінсе, соның құнарын сезініп, бойына ұялата білсе, халықта сөзсіз патриоттық тәрбие, патриоттық рух жоғары болады. Отансүйгіштік рух. Мысалы, көршілес түрік елінде бұл мақсатты түрде жасалады. Түрік елінде, Түркияда, республикасында тарих арнай тереңдетіп оқытылады. Барлық жерде тарихи тұлғалардың өмір баяндары дәріптеледі. Соның ішінде соңғы тарихқа көбірек мән береді оларда жаңа тарихқа. Бірақ соның өзіне де мектептерде ол жілік-жілігін шағып отырып тарихтың әр дәуірін жеке өтеді. Жоғары оқырларда әр дәуірін жеке өтеді. Енді әрине ол халықтың тарихи санасына ландшафт әсер етеді, олар тығыз қоныстанған. Бізде ондай тығыз қоныстану мүмкіндігі жоқ. Бұның да әсері бар. Дегенмен осындай мақсатты түрде патриоттықты сіңіру бар. Сол секілді бізде мақсатты түрде халықты, өзі онсыз да отаншыл ойшыл халықты одан да жоғары рухын көтер аламыз. Ол манағы айтқандай, өзінің тарихымен келу арқылы ғана. Жалған тарих жасаудың мәні жоқ. Жаңа қазақстандық патриотизм деп кезінде айттық, дұрыс, идея жақсы. Бірақ сол жаңа қазақстандық патриотизм ол тек қана көне тамырдан ғана бастала алады ғой. Тамыр жоқ бәйтеректің қалай құлайтыны баршаға белгілі. Сондықтан тағы да айналып келгенде әңгіме тарихи танымдық дүниелерді таныту дегенге көбірек ойысады. Мен бір нәрсені көрсеткім келіп отыр. Мына бір тамаша дүние бар еді. Өткен әзіз әулиелер деген үлкен энциклопедиялық мәндегі кітап. Қателеспесем 2000 жылдардың бас кезінде қызылордалық автор Шайдарбек Әшімұлы жазды. Бір адамның қолынан шыққан осы бір дүниеде 500-ден астам киелі орындардың тарихы жатыр. Ал енді олардың біразы әрине аңыз, бірақ аңыз түбі ақиқат. Аңыздардың шындыққа қарағанда ғұмыры ұзақ. Өйткені оның арғы жағында шынымен ақ ақиқат жатыр. Осы секілді дүниелер көптеп таратылса, өзіміз өз тарихымызды біреудің талан таражына салдырып қоймай, кешегі Яссауи фильмі сияқты түріктер түсірген, өзіміз шығарып, өзіміз түсіріп, өзіміз халыққа танытып жатсақ, неге көтерілмесін? Біздің халық онсыз да ұлттық рухқа жақын, рухы жоғары халық. Аз ғана серпін болса, халық өз рухын, өз патриоттығын өзі тіктеп алатын жағдайда. Тек бір ғана мәселе, бір ғана мәселеге тоқталайын, сонымен ойымды қорытындылайын. Біз осы бір кезеңде көбірек өзімізге қарай назар аударуға мүмкіндік таба алмадық. Сол баяғы нарықты экономиканың кезеңі тағы басқа нәрселер барда көбірек жан жақтан келіп жатқан жат мәдениет, тек жат діни ағымдар емес, жат мәдени ағымдардың да қаншама залалы бар. Соларға көбірек бой алдырдық. Әлі де болса шетелге кейде жастарды өте жас күйінде жібердікті, пісіп болмаған күйінде өзінің бұлағының бастауынан қанып ішпеген күйінде жібердік. Олар жаттың ілімінен сусындап, көбірек соны құндылыққа тұтып, пір тұтуға айналды. Біздің сонау 2000 жылдардың басында жазылған бір өлеңіміз бар еді. Жарлауыт болар жыр түбі, іздесең ілік әркімнен. Бейғамдық басқан бір күні, бірлігін кеткен салтыңмен. Тоспадың демен тасқынды, жан қалар жолға салмадың. Далада туған дәстүрді, санада сақтап қалмадың. Қанында алмай бір белгі, жасампаз ұлттың жан нұры, тәлімін алса кімдердің, келінер соған тағдыры. Тіреуің белден тұрсынып, тұлдырға көшіп қонды бақ. Ұрпағым дерсің ұмсынып, сенікі емес ол бірақ. Сақталған сынық асылдан, жем болып жатқа кетер ме, ғазауат сындық асырдан, азамат аман өтер ме. Ұланым ұлтқа етсе жау, ерлерсіз қайтып ел оңбақ. Қазақстаным көктер ау, қазақтың күні не болмақ. Делінген бір өлең еді. Сондағы ой, жаңағы ой. Дер кезінде ұрпағымызға өзіміз тәрбие бермесек, ол біздің ұрпақ болудан қалады деген. Сондықтан әлі де ештен кеш жақсы. Елде, ұлтта, бәрде өзінің орнында тұр, тұғырында тұр, қолда барлығы, тек әлі де болса бізге қарқын жетісіңкіремей жатыр. Мамандар саналық жетісіңкіремей жатыр. Осы жаққа бір көңіл бөлсек, бұйырса, орнына келетін нәрсе көп. Осы жерде тағы бір мынадай сұрақ туындайды. Жаңа түрік елі туралы айтып кеттіңіз ғой. Түрік елінде қалай оқытылатындығы туралы, жалпы осы тарихтарын қалай танытудың жаңа бір әдістерін тапқандығы, ол бәлкім тек бүгін ғана табылған нәрсе емес шығар. Олар өздерінің ежелгі тамырынан айырылмай әлі сол оны күннен күнге дамытып келе жатыр. Бүгінгі заманның техникасын, технологияларын пайдаланып. Енді сіз шетелде көбірек боласыз. Шетелде осы өздерінің киелі орындарын қалай сақтайды? Енді жаңа Түркия ғана айттық. Тағы да қандай елдер біз қалай сақтайды олар? Неліктен біз мысалы шетелге барған кезде шынында да біз олардың киелі орындарын аралап кетеміз шынында да. Олар соны қалай жеткізді? Сізге қайсысы қаттырақ әсер етті?
Көргенімізде оқығанымызды айтып отырайық осы орайда. Жаңағы жерде біз бір ғана тарих тұрғысынан айттық қой, Түркия елінде мысалға дін істері министрлігі бар. Ол министрліктің ішінде діни қызмет көрсету жөніндегі бас бөлім деген бөлім бар. Олар бүкіл киелі орындарында, мешіттерінде, медреселерінде сол бөлімге тапсырған мемлекет тарапынан барлығы реттеледі. Реттелгенде тек мемлекеттің қаржысымен емес. Ол жерде жеке тұлғаларында қаржысы қосылады, ол жерде уақытты қайырымдылық қорларында қаржысы қосылады. Тек соның барлығын реттеудің мемлекеттік тетіктері заңнамасы жасақталып қойылған. Сондықтан Түркия елінде қараусыз қалған ғимарат зиярат орны негізінен кездеспейді. Басқа елдер, мысалы мұсылман емес елдерден Израильдің өзін алсақ, сонау 1967 жылы киелі орындарды қорғау деген заң шығарып қойған. Ол енді бірнеше ірі діндердің бүкіл аврамдық, яғни ибраһимдық діндердің бастауында отырған ел ғой. Сондықтан халықаралық деңгейдегі объектілер көп оларда. Олар солардың барлығында мемлекеттің меншігі ретінде алған және мемлекеттің тарапынан ғана қорғап, қаржыландырып отырады, абаттандырып. Қарапайым Ирак республикасының өзі. Сырт қарағанда көп республиканың бірі, таяу шығыстағы ең қан шайқастар көп болатын жердің бірі, бірақ олардың өзі барлық зиярат орындарын, киелі орындарын барлығын мемлекеттің діни мәдени мүлкі деп жариялаған. Сондай мәртебе беріп қойған, оны тек мемлекет қорғайды. Енді араб елінің ішінде, мәселен, Сауд Арабиясында жағдай сәл басқашалау. Олар қасиетті екі мешітті, Меккедегі Қағба орналасқан мешітті және Мединадағы Пайғамбар мешітін сол екеуін негізінен қорғауына алады. Басқа зиярат орындары ол өңірлік дәрежелерде шешіле береді. Таяу шетелдердің өзінде де жақсы тәжірибе бар. Мысалы, Өзбекстанның өзі сонау 90-шы жылдардың өзінде мемлекеттің қаулысымен елдегі ең маңызды халық үшін, халық ең көп келетін ірі 15 зиярат орнын алып, арнайы үкімет қаулысымен діни басқарманың қарауына өткізді. Яғни өздер мүфтияттарына берді, ары қарай 100% оны қамтамасыз ететін, қаржыландыратын барлығы мүфтият болды. Ресейде де көбіне көп, Ресейді қарасақ та, Жапонияны қарасақ та, көп деген елдерде барлық зиярат орындарына, киелі орындарына бірінші кезекте тарихи мәдени нысан ретінде қарайды, солай қорғауға алынады. Біздің елімізде де жалпы тарихи мәдени нысан ретінде қаралады ғой, бірақ біздің сол тізіміміз, тарихи нысандардың, қорғауға алынған нысандардың тізімі біраз кеңейтілуге мәжбүр, қажеттілік бар сияқты. Өткен сонау 92 жылдары шықты біздің мәдениет министрлігінің осы саладағы заңы. Және бізде қорғауға алынғаны небәрі 103 ғана ғимарат болып тұр. Ал мына кітаптың ішінде жаңа айттық қой, 500-ден астам зиярат орындары болды. Кейін осы кісімен бір сөйлескен кезде ол кісі қазір жазғаным 800-ден асты деп айтты. Ал жалпы біз кезінде осы жөнінде бір үлкен зерттеу жұмысын жасаған, біз оны Қазақстандағы зиярат орындары және олардың қызметін реттеу мәселелері деген үлкен талдамалық шолу еді, ғылыми талдамалық шолу. Осы жерде сіз айтқан жаңағы бүкіл шетелдік тәжірибені саралап, өзіміздің елдегі барлық нәрсені саралап, сұрақшылық институты туралы айтып, көп талдаулар жасап, көптеген мемлекеттік органдарға нұсқау ретінде жасаған дүниеміз еді. Енді оны алып, мәдениет министрлігі біршама пайдаланды, бір бөлігі өкінішке орай қалып қойған сияқты. Сонда біз сараптағанда 1500-ден астам елімізде зиярат орындар бар болып шықты. Соның ішінде жаңағы айтқандай 103-ші ғана қорғауға алынған, қалғандары енді тым қараусыз демей ақ қояйық, жергілікті жерлерде кейде халықтың тарапынан қаралады, кейде жергілікті әкімдіктер көңіл бөледі, бірақ әлі де болса бізде соған көбірек көңіл бөлу жеткіліксіз болып қалады, және зияраттың әдебін де көп адам білмей жатады. Сонда шетелдік тәжірибеден де аларымыз бар, өзіміздің де тәжірибеміздің ішінен пайдаланатын дүниелеріміз көп. Иә, біз мына осы киелі орындарды сақтау бойынша мына Кеңес одағының несінде қарамағында отырамыз деп көп уақытты жоғалтқан мемлекетпіз ғой. Көп нәрсені жоғалттық, құндылықтарымыздың да талайын жоғалттық. Енді соның бәрін қайсысы қайда қалды деп жинақтап алуға кішкене бізде де уақыттың тығыз болып жатқаны да бір жағынан рас. Әрине қорғалып жатқан жерлер бар, оны барып та жүрміз, көріп те жүрміз, жастар барып та жатыр оның бәрін. Бірақ біз ана бізден көптеген мемлекет озып кетті ғой бұл жағынан. Соның қатарынан қалай жетсеміз деп біз мына аналар жүгіріп бара жатыр, біз әлі аяңдап келе жатқандардың қатарында, өйткені шамамыз жетпей жатыр. Бірақ енді алла бұйырса әлі де тағы да бұл енді қолға алынып жатыр ғой, енді қолға алынып жатыр, бір үлкен бір мәселе ретінде бұл қаралып жатыр. Соған қуаныштымыз әрине. Ашылған жерлерді көріп жатырмыз, қорғалып жатқан жерлерді көріп жатырмыз, бірақ қорғалмай кейде қалып жатқан бағыттарды көрген кезде оған да кішкене көңіліміз біртүрлі болып қалады. Енді осы жерде жаңағы шетелдік тәжірибені көреміз, өзіміздегі бар нәрсені білеміз, оларды дамытудың кейбір элементтерін де біраз игеріп қалдық дегендей. Енді сіз осы мәселе туралы тереңірек білетін ғалым ретінде,
өзіңіз қандай ұсыныс айтар едіңіз? Қалай сақтаймыз? Бұл сақтайдың енді былай сақтаймыз деп айту оңай ғой. Бірақ оның қандай бір жедел тетіктері бар деп ойлайсыз? Немесе бұған мысалы біздің жастардың жаңағы өзіміз айтып өткен патриоттық ол көз алдына жанашырлық деген мәселе, экология деген мәселені осыған қандай қатысы бар деп ойлайсыз? Қатыстырып, яғни экология ол тек қана жаңағы есіктің алдын тазалап қана қою емес екендігін, экология анау біздің киелі жерлерде сол біздің экологиялық мәдениетімізді аңсап жатқанын осы жөнінде қандай пікір айтасыз? Осы экологиялық этикет деген нәрседе жалпы сонау ежелден келе жатқан тәңірлік сенім мен ислам дінін астастырған дүниелердің бірі ғой. Бірі бір тәңірлік сенім болса, екіншісі рухани құндылықтар, үшіншісі осы дәл өзіңіз айтқан экологиялық этикет болды. Экологиялық этикет дегенде халықтың санасында мифтік санамен бірге жүреді, бірақ ең табиғатқа жақындататын, етене өзінің болмысына жақын сезімдердің біреуі, сондықтан халық оған жақын тұрады. Осы айтылған нәрсенің аясында мен мана бір шет жағасын айтып қалып тоқтадым. Ол 1992 жылғы заң бар деп айтып бастаған едік қой. Мәдени объектілерді, тарихи нысандарды қорғау туралы заң болды. Мәдениет министрі шығарған сол жердегі 103 қарауға алынған ғимарат бар дедік. Жалпы кезең-кезеңімен әр заң өзі өзгертілуге, толықтыруға жатады ғой. Соның қосымшасындағы қорғауға алынған ғимараттар санын қайта қарап, қайта толықтыру керек деп ойлаймын. Одан бері халық қаншама жолды жүріп өтті. 28-29 жылдай өтті. Кәдімгі 3-10 жылдық өтті. Халықтың қазір қайтадан жаңадан қосылып, халықтың неғұрлым көбірек жаңадан қосылғанда, халықтың санасында жаңадан жаңғырып, көбірек баратын көптеген орындары пайда болды. Сана, тарихи сана жаңғыруда. Соның бәрін ескеріп, сол нысандарды тым болмаса 150-ге жеткізіп көбейтсе, неғұрлым көбірек нысандар мемлекет қарауына алынса жақсырақ болар еді. Бұл бір ойымыз. Және бұрында айта-айта жүретін ойымыз бар еді. Енді барлық нәрсе мемлекеттің қаржысымен шешу мүмкін емес. Мемлекеттің бюджеті де біреудің бюджетінде ғана ғой. Сондықтан облыстық жергілікті әкімдіктердің мойнына жалпы барлық зиярат орындары өркениетті елдегідей. Барлық зиярат орындары мемлекеттің тарихи мәдени мүлкі ретінде рәсімделіп, қалғандары жергілікті әкімдіктердің қарауына берілсе. Өзі онсыз да республикалық маңызы бар, халықаралық маңызы бар, жергілікті маңызы бар болып бөлінеді зиярат орындары. Сол дәрежесіне қарай тиісті орындарға бөліп берілсе, әлдеқайда жақсы болар еді. Біздің елімізде жалпы құжаттандыру жұмыстары өте жақсы жүзеге асады ғой. Тек бір тетікті біз кейде көп пайдалана алмаймыз. Жаңағы Түркиядағы секілді тетік бар ғой. Мемлекеттік заңнаманың ішінде жеке адамдардың да демеушілігін пайдалану, уақыттық қайырымдылық қорлардың да демеушілігін пайдалану деген жағын біз көп ескермейміз. Әкімдік пе, әкімдік болды жалғыз өзі мойындалсын деген сияқты болып қалып кетеді. Сол нәрсені біз заңнамаларда, жергілікті заңнамаларда реттей алсақ өте жақсы болар еді. Осылай да қаншама зиярат орындарын қорғауға алар едік. Және осы жерде біз діни басқарманың күшін, әлеуетін орнықты пайдаланмай отырмыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінде де қаншама сауатты мамандар бар, олардың күші мүмкіндіктері бар. Тура сол зиярат орындарының жанында қаншама жерде мешіттер ашылған, олар онсыз да діни басқармаға тиесілі. Сондықтан белгілі бір бөлігін діни басқармаға, тура Өзбекстандағы секілді діни басқармаға беруге де болатын секілді. Шырақшыларды тағайындау деген нәрсе бұл өз алдына үлкен проблема. Ол жердегі зиярат әдебі деген өз алдына бір мәселе, келу кетушілердің әдебі. Оның барлығында діни басқармаға ғана оқыталады. Осы тұрғыдан жергілікті орындармен діни басқарма жақсы жұмыс істей алатын болса, өз өзінен шешілетін мәселелер көп. Және ең бастыларының бірі әрине рухани тарихи туризмді дамыту. Біздің еліміздегі ол үшін инфраструктура даму керек, ол үшін тағы да көбірек әкімдіктердің әлеуетіне сүйенуге тура келеді. Тек біздің ең бастысы әкімдіктеріміз осы нәрсеге шын мәнінде, біріншіден егер қазіргі экономикалық көзбен алып қарасақ, экономиканың бір белді бөлігі ретінде қараса, екінші жағынан руханияттың мәңгі өлмейтін тарихи, мәдени, рухани құндылығымыз ретінде, рухани тәрбиенің көзі ордасы ретінде қараса, мамандар болған жерде, жанашырлық болған жерде оның осындай көп деген жолдары табылады. Мен енді әлі де болса біздің министрлікте бұл құжаттардың барлығы сақтаулы ғой. Мәдениет министрлігіндегілер де осыған тиісті назар аударар деп ойлаймын. Жалпы мына сөз соңында айтқым келетіні, Ұлытау сұхбаты рухани жаңғырудың жаңа кезеңі деп сонау Астана қаласында 2014 жылы біз бір үлкен жиын ұйымдастырған едік. Бұл елбасымыздың 2014 жылы тамыз айындағы Ұлытау сұхбатынан кейін жасалған жиын еді. Сонда айтқым келетіні, рухани жаңғыру деген идеяны алғаш рет біз жасаған едік. Біз деген баяғы мен деген ғой, сіз білесіз менің біз деп сөйлегенім, ол мен деп сөйлегенім екенін.
Сондықтан осы рухани жаңғыру деген жақсы идеямызды мың болғыр басшылықтағы адамдардың көзі түсіп, ары қарай үлкен бағдарламаға айналдырды. Бағдарламаның ниеті өте жақсы, алға қойған мақсаты зор. Осының ішінде біз әсіресе мамандарға көбірек көңіл бөліп, ежелгі дүниелерді, жаңақ секілді тамаша дүниелерді жарыққа шығарып, халыққа көптеп таратып, тарихын тұлдыр емес, қаншама мынадай дүниелерің бар деп шын шынайы сүйудің жолын осылай қалыптастырса, және онымен қоса жаңақ сіз айтып бастама етіп көтеріп отырған зиярат орындарын қорғап, күтіп, баптап, ұстап отырсақ, әне нағыз тарихи сананы, елдік сананы ілгерілету, нағыз патриоттық сонда қалыптасар еді. Айнұр ханым, сізге бүгінгі біздің тікелей эфирімізге қатысып, өте құнды деректер айтып, өте құнды пікірлеріңізді білдіргеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі біздің эфирімізді тыңдаған, тікелей эфирді тыңдаған барлық тыңдармандарымызға үлкен шексіз алғысымызды білдіреміз. Киелі орындардың киесін ата бабамыз ол ежелден білместікпен емес, білгендіктен, ол жердің ерекше энергетикасын сезінгендіктен, бұның өзі халықты қолдап жүретін, халықты қандай қиындықтан да көтеріп алуға мүмкіндік беретін ерекше жерлер ретінде сақтап келді ғой. Оны қазір мемлекеттік деңгейде көтеріліп жатқанның өзі тегінен тегін емес. Сондықтан киелі жерлері бар елдің ғана шынында да киесі де, иесі де бар. Сол иесіміз де аман болсын, киесі де аман болсын. Бүгінгі эфирге қатысқандарыңыз үшін көп көп рахмет. Алла риза болсын барлықтарыңызға. Келесі кездескенімізше қош сау болыңыздар. Аман есен болыңыздар. Рахмет. Рахмет.